我没拿一个这个那么舒适开的你不是忘了жүрек деген кезде кәдімгі жүрегім жарылып кете салдады маған сөздің ашығын айтқанда үмітті қайта жандырғанда қуанамын қайта сол үмітім үзілмесе екен деп отырмын құдай қаласа мен жексен райлым дүйсенқызы пернебек аружанның мамасы боламын біз түркістан облысы төрткөл ауылы отделение қызылжардан келдік мен қызым мықты бәрін жеңеді мақта бәрін жеңеді бұл қыз өйткені бұл сабақ оқуы да жақсы білімі де жақсы сосын андай памяті де күшті да бір нәрсе айтасың соны қағып алады и сосын алға қарай ұмтылысы бұл сурет салғанды неғылған жақсы көреді билегенді бірақ мен де доктор боламын деп айтады бұл сол кезде көресіңдер мен де өйстіп көмектесемін барына деп жүрді жүрмеді демеймін жүрді бір екі ай жүрді одан кейін қайтадан перелом бастала берді одан кейін уже менде андай үмітім бәрі сөніп қалды қанша жерге апардым кім қандай айтады қай врач айтады соған апардым уже сына берген екен уже менде үміт деген жоқ нөл болды сөздің ашығын айтқанда сосын жаңағы жекенай фанзаммен хабарласып сөйлескеннен кейін уже қайта үмітім жанды менің болды жүреді қызым мен осы кісіге сенемін болды деген кезде жекенай фанза барлығын осылай осылай түсіндіріп айтты осындай фонд бар сонымен де хабарласып көріңіз жұлдызай фонд деп мен ұлжалғыз медетовнамен хабарласып сөйлесіп не қылдым одан кейін уже қайтадан үміт от жанды менде құдай қаласа кеше енді жасады ғой понедельник күні үш ай күтім керек үш айдан кейін құдай қаласа қыз жүреді деген үмітті қайта маған жандырды ол кісілер мен сол үміттемін енді құдай қаласа жүреді алдыға мақсат қойдық енді құдай қаласа қатарынан қалмай сабаққа барса деймін сөйтіп жата берген маған да неудобно ғой мысалы кейбіреулер коляскамен апарасың деп адам көрмегендей қарайды мына еріме тиеді қанша дегенмен бірақ сонда да көрсеткің келмейді өз өзің жинап аласың қызың үшін биай группқа және жұлдызай фондқа және де жаңағы шақырып берген москвадан шақырған врачтарға үлкен алғысым шексіз ағабек жекенаевқа да алғысым шексіз алла өмірлерін ұзақ қылсын қолдарына құдай қаласа барша жаңа емдеп жатқан шипа беріп жатқан балапандар аяғынан тік тұрып жүгіріп ойнап кетсін деймін